Қазақтың салт-дәстүрі сары майдай сақтаған құндылығы осы тұрғыдан келгенде тек тұлды екеніміз даусыз. Ата-бабадан қалған мұндай құнды мұраларды қастерлеу қажет. Бірақ соңғы кездері салт-дәстүрге байланысты көптеген екі жақты пікірлер туындауда. Байқап қарасақ, ұлттық дәстүрлерге күн сайын бір жаңалық қосылып жатқан сияқты. Әсіресе той қуаныштарда жиі көрініс беріп жүр. Жалпы Қазақтың салт-дәстүрі рухани тәлім-тәрбиені сіңіруге, ар-ұятты сақтауға бағытталған мәнді мағыналы дүние. Бұл тұрғыда маманның пікірін тыңдап көрейік. Озып бара жатқан дәстүрлер енді қатары көбейіп жатыр десем болады. Мысалға сырға салуда, құда күтімде, жәнегі есі көрсету, құдаға кигізетін кит, жол жоралғы, қыз балаға әкелетін сыйлық, содан кейін ананың ақ сүті деп жатады, әкесінің батасын алу деп жатады. Ол деген біріншіден және өсіп келе жатқан енді отбасын құратын жас семьяға бірінші көрсететін үлгі өнеге қандай болу керек екенін. Екіншіден, дәстүрімізді жоғалтпай, соның бәрін көрсету керек та, оны әркім әртүрлі. Тек қана сол нәрсені айтып қана қоймай, киімін киіп отырып, жәнегі қоржын, әдемі оюланған, өзіміздің қошқар мүйіз оюлармен оюланған қоржындарды дайындау. Ол дегеніңіз, оның түбі арыда жатыр, оны дайындайтын қыз-келіншектер көбейді. Қол өнері дамып бара жатыр. Озығы деп осыны айтуға болады. Ұлттық құндылықтар әрбір ұлттың болмысында ғасырлар бойы атадан балаға мирас болып келе жатқан адамгершілік қағидаттары. Ғасырдан ғасырға жеткен халықтың қазынасы тілі, ділі, салт-дәстүрі, әдебиеті мен өнері ұлтымыздың рухани байлығы. Ұрпағын елжанды ұлтының ұлылығын ұлықтайтын азамат етіп тәрбиелеуде ана тілінің нәрімен сусындатып, жүрегіне ізгіліктің дәнін сепкен, ана үстімен бойымызға дарыған тілі шұбарламай, таза күйінде ұрпақтан ұрпаққа жеткізген. Ерге қалтқысыз қызмет етуді ойлаған асыл ерлеріміз жеке басының мүддесінен халық мүддесін жоғары қойған. Біздің енді қазір соңғы жылдарда ең бір қуанышты ауыз толтырып айта кететін жайт, ол соңғы кездерде осы заманауи қазіргі кезде біздің ұлттық құндылықтарды жәнегі мерекелік шараларда тұсау кесу тойы болсын, үйлену тойы болсын, не болмаса ол баланың жасқа толуы болсын, сондай мерейтой болсын, сондай мерекелік шараларда адамдардың, біздің қонақтардың бәрінің салт-дәстүрді қайтадан жаңғыртып, солардың бәрін сақтай келе, өзіміздің қазақи әдемі киімдерді кие отырып, бас киім, жәнегі шашбау деген сияқты, содан кейін шілдехана болса, баланы бесікке салу ырымдарының барлығын қадағалап, сақтап отырып, сол ырымдарды көрсету. Ол дегеніңіз тек қана біздің әдемі оюлы қазақи киімдерді ғана киіп жүру емес, өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа ал біздің өзіміздің салт-дәстүрдің қандай екенін соны насихаттау әрі көрсету деген. Мысалға кішкентай қыз балаларға шашбау таққан кезде кішкентай кездерінен бастап, ол біріншіден гигиена және тазалық шаштың жерде жатпауын сол жағынан қарастырылса, екінші жағынан қыз бала өсіп келе жатқан ибалы, ақылды, сондай бұрын қазақтар айтады екен, қыз бала киіз үйге үйге кіріп келе жатқан кезде ол сондай бір байсалды, сүйкімді, ақылды, сондай бір жібектей мінезді қыз болса, шашбауының дауысы сыңғырлап қанақ естіледі екен де, содан қандай қыз келе жатқаны білінеді дейді. Сондықтан енді алпарысып бір асығып жүрген емес, сондай бір мінезі кішкене шайпау емес, байсалды болып жүрген қыздың шынымен де жәнегі шашпауы ешқандай артық дауыс шығармайды. Сондықтан қыздың өзінің жәнегі бір жағы тазалығы бойындағы, бір жағы жәнегі шашпауды тағып, екі қос бұрын қып өріп арқасына салғаннан кейін шаштың қыздың көркі шаш болса, сол шаштың жақсы өсуі шашпау төмен тартып тұрады деп айтады, шаштың жиналып тұруы. Жәнегі сондай-ақ бірінші кезекте қыз баланың мінезін байқауға болады екен сол шашпаудан. Тәрбиелік мәні бар дәстүрлерге тоқталып кетсеңіз. Тәрбиелік мәні бар, және айтып жатқанымыз осы біздің заманауи өмірдегі болып жатқан әдемі мерекелік шараларда кішкентай балаларға ол ұл болсын, қыз болсын, және біздің бас киімдер ұлттық, көйлектер, етек жеңін жауып тұратын, алды ашық шашық емес, сондай бір әдемі киімдерді кигізе отырып, оларды көргенді болуға, ұзын көйлек киген адам жүрісі де бөлек болады. Әр қалай енді шапшаң жүріп сондай бір не болмайды, сондықтан жүрісі де өзгеше болады, олардың асанкасы дейді ғой, өзін өзі ұстаулары жәнегі
kiyim kiygenden keyin, olardың bas kiyim kiygenden keyin жүрісті тіп-тіп, бойда тіп-тіп деген сияқты. Қазақ халқы үшін үкі тағу түрлі ырымдардың себебі саналған. Ол арқылы тіл көзден сақтанған, сондай-ақ құдай түсі жолы деп танылған. Үкіні жаңа туған баланың бас киіміне, бесігіне, төрт түлік малдың төліне, жүйрік атқа, домбыраға, босағаға тағып қоятын болған. Үкі енді біріншіден үкі қасиетті құс қой. Үкі түнде ұшады дейді. Түнде ғана жақсы көретін құс ол үкі. Сондықтан қазақ үкіні үнемі бір сондай бір жүлделі орын алып, бәйгеге шауып жүрген аттарға көз тимесін деп үкі тағады екен. Сондай ақ біздің мына айтыскер жырау ақындар бұрынғы кезде домбырасын алып жүрген кезде жыраулар көз тимесін, сөз тимесін, тілден аулақ болайық, сұқ көзден сақ болайық деп домбыраны да үкілеген екен. Сондай ақ жәнегі біз нәресте дүниеге келген кезде бесікке салып, бесікті үкілеп, қасиетті жәнегі құстың қанатымен ол жерде періште көп болады дейді. Бәлеғаладан, сөзден сақтайды дейді. Сондықтан біз оны үкілеп қоямыз. Енді міне одан кейінгі бір несі қазақта қызды айттырып келген кезде міндетті түрде бірінші үкілеп кетеді екен. Үкіленген қыз ол анандайдан көрініп тұрады. Үкілі қыз оған басқа біреу сөз салмайды, басқа артық сөз айтуға болмайды. Ол үкіленген, ол оң жақта отырған қыз үкіленіп кетті, енді ол ұзатуға дайын деген сияқты. Содан кейін үкілеп кеткеннен кейін артынан келіп сырғасын салады. Міндетті түрде одан кейін тойда үкі өзі аппақ, баланы айтушы еді ғой, үкідей аппақ деп. Сондықтан аппақ үкіні таққаннан кейін ол бір нәзіктіктің, пәктіктің сондай бір белгісі. Бесік тойы қазақ өмірінде үлкен орынға ие. Балаға бесік жыры айта отырып тербетеді. Ал бала бесікке көбінесе омыраудан шыққаннан жатады. Бесіктен шыққан бала еңбектеуден өтіп қаз-қаз баса бастаған кезде болашағына ақ жол тілеп тұсаукесер тойын жасайды. Тұсауында елге сыйлы абыройлы азамат саған ұқсасын деген ниетпен кестірген. Тұсауы кесілген баланың алдына кітап, қамшы, құрық қойып, бала қай затты ұстаса болашағы сонымен байланысты болады деп жорыған. Шілдехана бесік тойды жасаудың маңызы енді бір байлықты, барлықты көрсеткен емес, бірақ адамның өзі ұрпағымен, адам ұрпағымен дейді ғой, өмірге сәби келгеннен кейін оны міндетті түрде бірінші мұсылман халқы, негізі қазақ халқы ұлды өте дәріптейді. Бірақ енді сол осы әлемді тербеткен, бір қолмен бесік тербетіп, бір қолмен әлемді тербеткен аналар, қыз келіншектер дүниеге сәби әкелген кезде оларға бір аса қатты құрмет көрсетіледі. Сәби келді өмірге, ұрпақты жалғап жатыр деген сияқты. Сондай ақ жәнегі балаларды тойды жасау ол үлкеннің батасын алу, үлкен адамдардың тілегін тыңдау, үлкеннің батасын алу. Батамен әкелген сыйлықпен, затпен емес, біз естіген тілекпен алған батамен көгереміз, өсеміз, өнеміз деген сияқты. Содан кейін көп халықты жинамай, мысалға ең бір жақын деген өздерінің етене жақын туысқандарын жинау. Бұрын ауылда қалай болған? Бесік тойға тек қана әйел адамдар, апалар, әжелер келген. Олар жәнегі алтын құрсақты көпті көрген, көп сәби көтерген, бала бағудың қырсырын жақсы білетін сондай адамдар келет, өздерінің тілектерін айтады. Бесікті аластайды, жәнегі бесіктен тыштыма дейді, біздің бір жақсы ырым бар. Сол жерден небір-небір кәмпит құртырымшықтарды төгіп, баланың бір несібесі молшылығы деп, сол бесіктен саулап түсіп жатыр деген сияқты. Сол жәнегі төктің орнынан неше түрлі дәмділерді төгіп, оны айнала отырған, дөңгелек жер столда айналып отырған адамдардың барлығы бір-біріне үлестіреді екен. Ұлттық болмыс оны дәріптеу отбасынан, ошаққасынан басталады. Отбасы тәрбиенің тамаша мектебі. Үлкенді сыйлауға, ана тілін ардақтауға, салт дәстүрімізді сақтауға тәрбиеленсек, ұшқанда да соны іліп, жер-жерімізге сол құндылықтарды дәріптейміз. Әкесі мен баласы, қызы мен анасы, бозбала мен бойжеткен арасындағы жарасты қарым-қатынас отбасындағы ұлттық дәстүрді берік ұстанудың бір жолы. Халқымыз ұлын нарға, қызын арға балап татулықты абысындар арасынан тапқан. Жігіттің бойынан елге қорған боларлық батырлық қасиетті іздеген. Осындай тәрбие арқылы құндылықтарды қалыптастырған. Әр елдің, әр ұлттың өзінің салт-санасы бар. Сондай-ақ ұлтпен үлкен халықтарды былай қоя тұрып, әрбір отбасының өзінің отбасылық құндылықтары, өздерінің бір әдет-ғұрыптары болады. Мысалға біз өз отбасымызға тоқталатын болсам, күйеу балалы, келіндіміз, немерелеріміз бар, төрт немере бар, ұл қыз немере сүйіп отырмыз. Қазақша сөйлетуге тырысамыз, көбінде қазақша сөйлеу керек біріншіден. Одан кейін аттарын қойған кезде де, есімдерін берген кезде бір мәні бар, мағынасы бар есімдерді бердік.
Содан кейін үйде міндетті түрде мереке, ол мысалға енді біздің өзіміздің жаңа жыл дейміз ғой, Наурыз. Біз үшін, отбасымыз үшін Наурыз, содан кейін жәнегі құрбанды, құрбан шалу кезі деген сияқты сондай қазақи мерекелерге көбірек көңіл бөлеміз. Соларды барынша жәнегі ұлттық киімдерді киіп, қыздарға, ұлдарға соны көрсетіп, жуықта ұлымыздың, алмаз немереміздің тұсау кесу мерекесі болды. Сол кезде жәнегі қазақтың батыр болсыншы, дана жігіт болсыншы, дара жігіт болсыншы, керемет бір азамат болсыншы қазақ еліне бір деп бір жақсы ерекше арнап тігілген қазақи батырдың киімін кигізіп, басқа біреудің ала жібін аттамасын деген ырыммен, ала жіппен өмірде жолы болғыш, сондай өзіндік бір ұстанымы бар, мықты жігіт деп өзінің әкесіне тұсауын кестірдік те, үлкендерінің, үлкен апа, ата, әжелерінің, ағаларының батасын алдырдық. Тіл мен ділді кіршіксіз күйінде болашаққа мирас етіп қалдыру үшін азамат тамшыдай болсын да үлес қосу керек. Сонда ғана ұлы армандар орындалады. Қазақ халқы өз ұлттық құндылықтары мен өзге ұлттардан өзгешеленіп тұрған. Баға жетпес осындай құндылығы бар ел қашанда бақытта. Өзінің құндылықтары арқылы ұлттық болмысын сақтап, осы күнге жетіп отыр. Ертеңгі ұрпақ ұлтжанды отаншыл патриот болып өссін десеңіз, осы басын ата дәстүрімізді ардақтау үйретіп, ұлттық құндылықтарды бойына сіңірте білуіміз қажет. Жас жеткіншек ұлттық құндылықтарды бойына сіңіре білсе, ел ертеңі нұрлы болмақ. Бойына ұлттық құндылықтарды сіңіре білген адам болашақта жауапкершілікпен қарап, елдің елдігі үшін аянбай қызмет ететін азамат болады. Ұлттық құндылықтар ұлт қорғаны екендігін естен шығармайық.